Күте тұр, гүлім. Жақында сен гүл жарасың. Иху! Әке, әке. Не болды? Бірінші сабаққа дайынмын. Немене? Панда тану, ци игеру, әлемді құтқару дегендей. Пандалар түске дейін ұйықтайды. Бірінші тапсырма, бар да түске дейін ұйықта. Құп болады. Оңай емес, бірақ тырысып көрейін. Көп ұйықтап қойдың ба? Әрине. Тамаша. Ал ағаларыңа үйретіңдер. Былай деп аласың ба? Тура мен сияқты. Былай ше, ал былай ше. Осылай дұрыс па? Дұрыс істептім бе? Мәссаған. Енді маған қараңдар. Панда ше? Ай! Байқаңыз. Жүріңдер, қаштық. По, түскі ас дайын. Домалап келе жатқанда таутас саған жол көрсетеді. Жарайды. Димсам, тау басына қалай көтерілетінімізді көрсетейік. Қандай ғажап. Кел, тамақ іш. О, балам, сен ұша алмайсың ғой. Байқаңдар. О, тамағы суып қалатын болды ғой. Сендер мұнда не істеп жүрсіңдер? Бұл Поның тамағы ғой. Түс қазанға. Доғарыңдар. Әлі-ақ үйреніп кетесің. Қалай, ұнады ма? Әрине. Енді бойыңды бос ұстап құла. Жарайды. Жүрегім айнып кетті ғой. Құсып ал, жеңілдеп қаласың. Жарайсың, балам. Пышақпен ойнауға болмайды. Әй, тиме. Бұл Поның кеспесі. Тамаша, не деген керемет. Келіңдер қане. Қалпағымды жібер. Тағы кеспе берші. Тоймай қалдық. Иә, тоймай қалдық. Берші, кеспе, кеспе. Бәрі алмаған По. Қайда қарап тұрсыңдар? Міне тура өзімізге тартқан. Жарайсың, балам. Рахмет. Байқаңдар, балалар. Апа, менің батпырауығыма қара. Осылай ма? Қане, тағы қайталап көр. Қатты күшейме. Жарайды. Әлде қайда тәуір. Рахмет, әке. Не үшін? Сенің арқаңда нағыз панда екенімді сездім. Сонымен, мен қашан дайын болам? Неге? Мен мұнда циді меңгеруге келдім ғой. Жақында, сәл шыда. Жүр, мен саған тағы бірдеңе көрсетем. Кеттік. Өзімнен басқа ешкім кірмеген соң осылай ығы-жығы боп жата береді. Бұл менің анам ба? Бұл сенің 3 айлық кезің. Сондай тынымсыз болатынсың. Осы қағазды жеп қоя жаздағансың. Рас айтам. Анам қандай болып еді? О, бойында титтей міні жоқ еді. Ақылына көркі сай. Тәбе.